алейкум, эфирде хабар информациялық бағдарламасы елімізде үлкен саяси мапазды атқару алдында тұрпыз. яғни осы жылдың 9-шы июль сәнесінде мүддетінен алдын өзбекстан республикасы президенті сайлауы болып өтеді Хазіргі уақытта саяси партиялар тарапынан президентлікке талабалардың сайлау алды үгіт насиаты дауам етпекте орылардан кәсң репортажы ұлығбек Ильясович инаятов Өзбекстан xаlық демократиялық партиясынан талабан қарақалпog'iстoн республикасы бойынша сенімді уәкілі халела ешімбетов қала районында болып сайлаушылар менен ұшырасты талабанның өмір һәм менет жолы сайлау алды бағдарламасы менен таныстырды бағдарламада күшті социалық саясат арзан үйжай һәм сапалы коммуналы қызметлер кепілленген hәм сапалы медициналық қызмет көрсету жастар үшін білімдендіруді бекемлеу базар экономикасы тұрақтылығын тәменлеу haм басқа да мәселелерде aniq ham manzilli ұсыnыs ham boslamalar olga сондай қ qoraqalpog'iston respublikasining социалдық экономикалық rivojlanуының келешектегі imkoniyatlарына тоқтады. tekаrnan талабаның бағдарламасында халық әсіресе жастар ham hаyл қызардың бандлігін тamiнлеу майыплығы болған һәм иmkoнияты шектеленген шахслар үшін тұрақты жұмыс орындарын жарату инфрасистеманы жақсылау ішімлік су электр энергиясы табиғи газ таминаты менен байланысты машқаларды шешуге қаратылған бастамаларға айрықша e'tiбoр берілген biz o'zbekiston xalq demokratik partiyasi tarafidan ilgari surilgan nomzod inoyatov ulug'bek ilyosovichning saylov oldi dasturlari va uning yangi qonunchilikdagi qonunchilikka berilayotgan takliflarini butun elektoratimizga, butun saylovchilarga yetkazish uchun saylov oldi targ'ibot tashviqot ishlarini olib bormoqdamiz bo'lib o'tadigan muddatdan ilgari prezident sayloviga barcha saylovchilarimizni barcha fuqarolarimizni faol qatnashishlariga chaqirib qolamiz